қай ауданға келдім, автобекетке дейін мен баруым керек еді. А, сіз алыстан келесіз? Иә. Yeah. Көре қойыңыз, мен сізге айта алмаймын. Бет. Беташар болғанда сендерде не болмай ма, не беташар? Бұл жерде болатын сияқты. Қадірмен көрермендер, сонымен біз Достар елді мекенінде келіп жеттік. Бұл жерде мәдени сарайының қасындағы саябақтан өзіміздің бүгінгі достармен танысу турасында осы жерден бастаймыз. Ол жердің көрнекті жерлерін міндетті түрде сізбен біз болып аралауымыз керек, бірақ көп уақытта біз Достар елді мекеніне бере алмаймыз. Тек қана азғантай жалпы осы елді мекеннің мәдениетімен, тарихымен азғана таныссақ па деген тілегіміз бар, ниетіміз бар. Одан кейін міндетті түрде Атырау қаласы, Атырау қаласынан ары қарай біздің өзіміздің саяхатымызды жалғастыратын боламыз. Достар Атырау облысының Мақат ауданындағы кент, темір жол станциясы. Аудан орталығынан батысқа қарай 28 шақырым жерде Каспий маңы ойпатының шығыс жағындағы шөлдік белдемеде Дос атты сордың шетінде орналасқан. Іргесі 1911 жылы жайық жем өңірінде ашылған тұңғыш мұнай кенін игеру негізінде қаланған. Сол жылы Досторда тұрғын үйлер көптеп салына бастады. Неке қадірменді көрермендер, өздеріңіз көріп отырғандай, бұл мәдениет сарайының жанындағы саябақ, бұл жерде ауыл тұрғындары келіп демалады, мәдени іс-шараларда осы жерде өтетін сияқты, себебі сахна қасымызда. Бірақ толығырақ бұл жердің тарихымен, мәдениетімен танысу мақсатында мен дәл қазір бір екі ауыл тұрғынын көріп отырмын. Солардың қасына барып нақты дәйекті сұрағым келіп отыр барлық ақпаратта. Не мерсекен білмеген десе. Сосын мына 11-де бізде ашылғаннан кейін бар. Қазақтар қарашығыл ашып пайдаланды, мысалы малға, мысалы ауырғанда лифтке жағатындар. Емретіне майыра. Сосын мына арбаның дөңгелегі не білмеге. Сондай қалай. Отқа, иә, сондай. Отқа, от шауға. Бұл көтеріледі де труба, ауыр ғой енді. Сосын тастап жіберемін көреді, анау центровка жерге сөйтіп қазған дейді жаңағы. Ол кезде не жоқ, қазатын установкалар жоқ. Сөйтіп өзі 40 метрден шыққан осы да сорда. Жоқ, қолдан жасалған. Қолдан жасалған. Сонда сол 40 метрден шыққан екен. 40 метр деген почти жердің беті ғой. Иә. Сонда сөйтіп алғашқы жаңағы үшінші ұңғыма дейді осында бар. Соның бейнесі. Сосын шыққан мұнайды мінекі мына карабан. Мынадан осы арадан қай жерге тасыған? Осы Ракуш дейді мына Атыраудың Каспий теңізінде порт болады. Соған тасыған жетер 100 шақырымда болып қалатын бар. Соған киімін тасыған. Сонда мына мұнайды. Иә, не сияқты. Сеп сияқты. Айда бір жаққа жасап шығып жатса, готов киіп қайтып келіп жатады. Күні түні солай тасымалдаған. Иә, сонда мына түйемен тасыған. Екі бөшкені салып екі жағында. Сонда мынау соның көмісі. А қазір мүлдем бөлек қой, қазір олай жасаламыз ба біздер? Мына немен, түйемен, атарбамен біз тасый аламыз ба? Мына Каспийдегі күтіп тұрған не? Паром сияқты. Паром келіп тұр міне. Мынау келіп, дәл осылай келіп тек әкеліп құйып кетіп тұрған осылай. Сосын ары қарай шетелге кемемен алып кетіп тұрған. Көшіп келіп жатырған Досторға бар ма адамдар? 90-шы жылдары келді. Келді. Ана Қызыл ауданы совхоз, колхоз тараған кезде. Сөзің кезде болды ғой совхоз. Мына тоқыраушылық болған. Жаңа сол кезде осында көп көшіп келді. Қызыл аудандардан.
Енді қазір ояқта енді қазір газ бар жатыр ауданда бәріне қазір. Қазір ояқ қазір жақсы дейді. Қазір ояқ қазір бар, үйір осында тұрып қалғандар бар. Әр өңірдің өзінің бір ерекшелігі бар, я? Қалың мал турасында қалың мал берілер ме сізде? Бізде басқа оңсыз өңірге келес, бізде онында қалың мал берілмейді. Қалың мүлден берілмейді. Қазақ қадесіз қыз болмайды дейді ол? Мен қалың мал естеген жоқ мұнда жүруге. Бірақ мына қой малын беретіндер бар. Жасалатын кәделері болады өздерінің, иә? Мысалға той мал дейді, жаңағы өлі тірісі деп жатады біздің жақтарда. Достарда мысалға қалың мал мүлдем жоқ па сонда? Мүлдем жоқ. Ол оқыған болсын, ол орта білімді бойжеткен болсын. Құда шақыру бар ғой бізге қазір. Құда шақыру бұрындарына киіт кигізеді дейді бар ғой қазақтың салтында. Қазір оның барлығы қарап отырсам, мен бұрынғыдай бір көйлекті екінші ауыстыру емес. Қазір адам үйге керекті жақта беріп жатырмыз мысалы. Техника, электротехникалар мына. Телевизор деген сияқты басқа да керек екі құтмар бұйымдар. Сондай береді қазір. Осыны оны дұрыс деп есептейсіз бе? Дұрыс. Сияқты. Ал сен бұрын не костюмда болды, екінші костюм киген. Мен көре дейсіз ғой, иә. Дұрыс түсінікті. Сонымен, қадірменді көрермендер, осылайша біздің саяхат жалғасуда. Қазір мәдени сарайын, саябақты осылайша біздер араладық. Енді жалпы ауыл тұрғындарымен таныссақ, сонымен бірге жалпы тыныс тіршілігімен танысып, ары қарай біз міндетті түрде Атырау қаласына бағыт аламыз. Одан міндетті түрде қай жаққа баратынымызды сіздер де көретін боласыздар. Бар, сәлематсыз ба? А, былай қарай Атырау қорын шығып кетуге болады ғой, да? Тіке жол берді, да? Қасы сарай. Бірақ, жолдың екінші жағына, да? Былай кетеміз, былай қарай бағыт алсақ, былай қарай, да? Жоқ, біздер ана неге жасай кетеді, автостоп сияқты қалған жақтан. Жол сол жақта, да? Рахмет. Мен неге Атырауға қалай бару керектігін бағытын алдық. Дүкеннің сатушылар өте мейірімді. Шетті суымызды алдық. Достар, қандай қала? Қандай елді мекен? Жақсы ма? Немен, бос уақытта немен айналысасыздар өздеріңіз? Ойнаймыз, достар. Жақсы. Үлкен жалынды сәлем жолдаңыз. Сіздерге жолдайсыз. Бәрінен жалынды сәлем жолдайды. Осылайша достардың кішкентай бөлмесі. Саяхатымыз жалғасуда. Бізбен бірге болыңыздар, ағайындар. Ассалаумағалейкум, аға. Атырауға дейін жетіп қалуыңыз керек еді. Саяхатта жүрген. Ақ кетесіз ғой. Ақ кетесіз. Бұл жерде де шолымыз болды. Атырау достар бағытымен біз Атырау қаласына осылайша жол тартпақшымыз. Саяхат кезінде бағдарламасымен бірге болыңыздар. Мен қадірмен көрермендер, біздер достар Атырау бағытындамыз. Жолымыз бұйырып, машина автокөлік таптық. Дәл қазір біз оңай атаның қауымы бар екен. Оған сипа сақпа деген ниетіміз бар. Жолдың бойында, я? Яғни, бұған жаңағы біз сияқты саяхаттап жүрген болсын, жаңағы ұлы жолда жүргеннен кейін көбісі осында келіп. Бәрі осыраға тоқтап, бет сипап,
міндетті түрде, иә? Қала қаламын тастап солай кетеді. Қалан адамдар білмейтін шығар мына қалан адамдар. Осы Атырау облысының адамдары бәрі біледі, иә? Біз де онда ескеріп жүрміз. Қауымыз садақамыз, жолымыз болсын. Неке, қадірменді көрермендер, сонымен біз Атырау қаласына да келіп жеттік. Достор елді мекенінен алдынан. Енді қазір мақсатымыз Атырау қаласын аралаймыз. Бірақ ең басты бірінші бізге жазатын орын қажет, орналасуымыз керек. Ол қонақ үй бола ма, ол жалдамалы пәтер бола ма, мен әзірге білмеймін. Қазір енді кімнен сұрағымды білмеймін. Таксистің көмегіне жүгінсем бе деген ойдамын. Сәлеметсіз ба? Біздер Атырау қаласына қонаққа келіп жатыр едік қой. Бізге қонақ үй немесе жалдамалы пәтер болса деген сол жаққа дейін апарып тастаңыз. Да? Болады ғой. Мінекей. Әсірге жолымыз болуда. Неше теңге аласыз? Әдемі жерлерге көлікпен барамыз деген ойдамыз, бірақ дегенмен де ретінше бүгінде Атырау қаласын жаяу аралауға тырысамыз. Қалайкүм, қаркен кетті? Дәл өсі жердейміз қазір. Өзімізге қажетті қонақ үйді табамыз. Кейін барып міндетті түрде. Біздерге пәтер жалдайтын орталықты түсіруге рұқсат бермеді. Бірақ бастысы біздер пәтер таптық. Неке қадірменді көрермендер? Сонымен мен бүгін жалдамалы пәтерде орналасам, тиімді бағамен пәтерді таптық. Осындай тұрғын үй кешенінде ол жерді де дәл қазір біз қандай жер екенін көретін боламыз. Бізге көмектесіп жүрген таксист жігітімізбен қазір дәл біздің баратын тұратын жерімізге барамыз. Қадірменді көрермендер, сонымен біз жалдамалы пәтерімізге келіп жеттік. Көретін боламыз. Келді. Сүйекін жағайық. Екі бәрі де өзіміз ойлағандай жақсы пәтер. Енді бұл жерде пәтерді көп аялдамаймыз. Сүйекін біз Атырау қаласын көркін бірге тамашалап қарайтын боламыз. Неке, қадірменді көрермендер, сонымен біз Атырау қаласына келіп жеттік. Жалдамалы үйімізді таптық. Қымбатқа түсе қойған жоқ. Бірақ дегенмен де ішінде ыссы су жоқ. Бірақ оған қарамастан біз саяхатымызды міндетті түрде жалғастыруымыз керек. Менің артымда мінекей керемет көрініс. Бүгін Атырау қаласын аралаймыз, саяхаттаймыз, атыраулықтармен жақынырақ танысамыз деп үміттенеміз. Сондықтан да саяхат кезек бағдарламасымен бірге болыңыздар.
өте дәмді достар. Өте дәмді. Бірақ дегенде қымбаттау. Кеш жарық жігіттер, атыраулықтар асыға үйлеріне қайтып бара жатырса, масаларға қарамастан асықпай осылайша Атырау қаласын саяхаттаудамыз.